911, не болды? Біреу үйіме басып кірмекші. Мен мұнда жалғызбын. Жарайды, қымбаттым, тыныштал. Ата-анам жоқ, киноға кетті. Хабарласа алмай жатырмын. Иә, түсінікті. Айтшы, үйден шыға аласың ба? Жоқ, ол сыртта. Алаңдама, мәліметті жеткізейін. Қазір, қымбаттым. Тыңдаңдар, кино әртістері 23-те басып кіру оқиғасы. Құрбандық жалғыз жасырынып отыр. Код 3. 7 адым 13. Шақыру қабылданды. Код 3. Вашингтон мен Бэнк қиылысындамын. Полиция бара жатыр, жарай ма? Атың кім? Лия. Лия Темплтон. Қанша жастасың, Лия? Құдайым, ол терезені шақты, үйге кірді. Жарайды, Лия, тыңда. Бір бөлмеге кіріп, есікті жауып ал. Бол. Жақсы. Лия. Байланыста бол, қымбаттым. Тұтқаны қойма, жарай ма? Лия. Лия. Жоғарыда бөлмемдемін. Бірақ есік жабылмайды. Ол үйде. 7 адым 13. Шамамен қашан жетесіңдер? 8-10 минут. Қайда тығыларымды білмеймін. Жарайды, мен. Көмектесіңдерші, өтінемін. Бөлмеде терезе бар ма? Иә. Жақсы.